Қой, осы жерден бітірейік. Болды уже. Кішкене демалайық. Мына жерде ашық қоймаса, уже қараңғы болып кетті. О! Ой, сендер мына жақтасыңдар ма? Келіңдер, кіріңдер, мен комнатамды көресіңдер ма? Сендерге мини обзор. Кірсеші. Тез, тез. Так, мына креслода уже шаршаған сияқты. Ничего. Так, достар, ең алдымен мен сіздерге үлкен алғысымды білдіргім келіп отыр. Себебі осы уақытқа дейін жасаған бүкіл менің контенттерімді сіздер бағалап, комментарий қалдырып, лайк басып, және де менің арнама тіркеліп, уже міне біздер 5000 жазылушыға жетіп қалдық. Ол әрине сіздердің арқаларыңызда. Сондықтан, достар, міндетті түрде дәл осы видеоға да лайк басып, комментарий қалдырып, егер де менің бұрынғы жазылушым болсаңыздар, онда міндетті түрде комментарийге жазып кетіңіздер. Менің бұрынғы каналыма қай жылы, қай уақытта тіркелгендеріңізді. Мен шынымен де сіздерге үлкен алғыс білдіргім келеді. Себебі осы жолы мен қайтадан бастап жатқанда маған қолдауларыңыз, сіздердің именно қолдауларыңыз маған күш беріп жатыр. Сондықтан біз әлі де 10 мыңға жетеміз, одан кейін 20 мың, сөйтіп 50 мың, 100 мың, 500 мың и 1 миллион деген жазылушылар санына жетеміз деген ниеттемін. Әрине, оған талпынамыз, іс-әрекет жасаймыз. Барлығы сіздердің қолдауларыңызбен және де қандай контент күтесіздер, соның барлығын жазып кетіңіздер. Осындай живой видео көбірек болсын ба арнада, или ойын тұрақты түрде шығып тұрсын ба, бірақ мен сонда да менің ойым бойынша живой видео сіздермен, яғни тікелей сіздермен байланысқа шығу үшін осындай видеолар арнада болып тұру керек секілді. Сондықтан, достар, 5000 жазылушымен мен барлығымызды құттықтаймын. Міндетті түрде 10 мың жазылушыға стрим жасаймыз. Сондықтан ол үлкен стримде барлығыңды күтемін. Мен жалпы үйге егер де сіздер рум-тур қаласаңыздар, осы видеоның астына егер де 1000 лайк жиналса, онда міндетті түрде үлкен рум-тур жасайтын боламын. Яғни үйдің ішін көрсетіп, проекттерін, дизайнын қалай жасалған сіздерге таныстырып көрсететін боламын. Сондықтан егер де 1000 лайк жинасақ, міндетті түрде керемет видео шығады. Достар, сондықтан дәл осы видеоға лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Майк Миллер. Енді біздер энергиямен бұйырса 10 мыңға жетеміз. Давайте.